Қызметте жеделсаты жоқ, баспалдақты пайдаланыңыз. Бұл Шымкенттік жас шенеуніктің ұстанымы. Келісім шартпен жұмысқа орналасқан жас маман 6 жыл ішінде бөлім басшысы қызметіне дейін өскен. Қызметтік баспалдақпен мансабы жоғарылап келе жатқан жас шенеуніктің жұмыс жолы өзгелерге үлгі. Аманжол Бақытжанұлы Бекбол 29 жастағы шенеунік, банк ісі мен экономика және бизнес мамандығын өзі таңдаған. Жүрек қалаған мамандық қызметте өсім жасаудың кепілдігі дейді ол. Себебі 2013 жылы мемлекеттік қызметке тұрғанда жалақы тым аз еді. Мемлекеттік қызмет ең алғаш бастағанда жалақымыз 36 мың теңге болатын. Қазіргі таңда мынау агенттіктің пилоттық жобасы ретінде факторлық балл шкала арқылы айлығымыз жоғарылап, қызметкерлердің ынтасы артып жатыр. Ол өзінен жүктелген міндеттерді жоғары деңгейде орындауға ынталандырады деп айтсам болады. Мемлекеттік қызметте ұнайтыны өсу перспектива бар дейді, перспектива бар. 2018 жылдан бері мемлекеттік қызмет істері сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің бастамасымен Шымкент қаласының мемлекеттік қызметкерлері жаңа жүйеде жалақы алады. Қызметте өзіне жүктелген міндетті орындап, түпкілікті нәтижеге қол жеткізсе, арнайы бонус та төленеді. Осы жүйе арқылы тұрмыстық жағдайын түзеген Аманжол Бекболдың өз кумирі бар. Қала әкімі Ғабидолла Рахматұллаұлы Әбдірахимов 26 жасында, қателеспесем, мемлекеттік қызмет істері агенттігі төрағасының орынбасары 28 жасында сол агенттіктің төрағасы болған. Ол бәрімізге ынталандырады, үлгі болады. Менің ең жаңа мемлекеттік қызметте қазіргі жетістікке жетуімнің арқасы мынау экономика қаржы бөлімінде отасымды қателеспеймін, себебі Шымкент қаласы бойынша экономика қаржы бөлімін жаңағы кузнецы кадров дейді ғой, мамандардың ұстасы деп аталады. Адам сыбайлас жемқорлыққа тұрмыстық қажеттіліктің жетіспеуінен барады. Ал бұл орайда шымкенттік шенеуніктердің жолы болған. Әрбір мемлекеттік қызметші кешкі 19:00-ден кейін отбасына оралып, бала тәрбиесімен айналысуына уақыты бар. Рабиға Бақытжанқызы, Талғат Елеубеков, Гүлмаржан Молдадос, Тұран Ньюс.